Биыл Астана аумағында 6 миллионнан астам гүл егіледі. Елорданың 20 жылдығына орай жаңа тынымбақтар мен гүлзарлар ашылады. Жасыл желекті мүсіндерді жылдағыдай көз қуантып көшелерге сән бермек. Гүлге оранған Астана жайлы тілшіміз Ардақ Мұратқызы әңгімелейді. Көздің жауын алатын жайқалған гүл типтері мынадай жылы жайларда жетіледі. Гүлді де сәбиді мәпелі өсіреді. Ақпаннан бастап тұқымы топыраққа егіледі. Арнай температура да бапталады. Сыртқа шығармас бұрын 10 күндей қоршаған ортаға бейімделеді. Гүлдердің тұқымынан жаңағы біздің гүлзарларымызға түскенге дейін уақыт 45 күннен 90 күнге дейін созылады. Ол әрине ол жаңағы гүлдердің түріне байланысты. Кейбіреулері 45 күнде, кейбіреулері 60 күнде, кейбіреу 90 күнге жетіп жығылады. Көктемнің кеш келуіне орай биыл гүл егу науқаны әдеттегіден жай басталды. Елорданың мерейлі жылында 130 мың шаршы метр аумаққа 6 миллионнан астам гүл егілмек. Биылғы ерекшелік көп жылдық гүлдердің ауқымы кеңейтілген. Астана аумағын безендіруге көбінесе бархат шырай гүлдері қолданылады. Жалпы қала көшелерінде бір жылдық гүлдердің 20-дан астам түрі егіледі. Олардың 50-ге жуық түсі кездеседі. Бояу қанық бұл өскіндер ою өрнекті анық етіп бедерлеуге өте ыңғайлы. Сөйтіп текеметте түрленген бұл алқаптар Астананың ажарын ашып шырайын келтіріп тұр. Биыл 30-ға жуық жасыл мүсін қала көшелерінің көркін келтірмек. Керік, түйе, піл, қолтырауын, қобыз, домбыра секілді сәулет пішіндері түрлі ғимараттың сипатын ашады. Бұл мүсіндерге арналған гүл де бір жыл бойы бапталып дайындалады. Әр пішіннің бір шаршы метріне 2000 дана гүл кетеді. Жасыл өскін жазда қурап не білініп қалса жаңасы егіледі. Гүл таңдауда Астананың ауа райы да ескеріледі. Шляпа істеп отырмыз, гүлдер егіп отырмыз. Бір жылдық гүлдер сол. Суыққа төзімді, салқын күндерде шыға береді. Жақсы күнде суарып тұрамыз. Гүлмен қоса биыл қалада 20 мыңға жуық ағаш отырғызылады. Саябақ, тынымбақ, көше мен жол жиегі, аққайын, қарағай, терек, емен, жұпаргүл секілді жасыл желекпен көмкеріледі. Сөйтіп жасыл қала, гүл қала, арайлы Астана шаһар қонақтары мен тұрғындарына мерекелік көңіл күй сыйлауға сайлы болмақ. Ардақ Мұратқызы, Айқын Дәлел, Қазақстан ұлттық телеарнасы.